Армысыз, бұл Олимп бағдарламасы, және біз бүгін жеңіл атлетика жайында айтпақпыз. Өйткені аталған спорт түрлері маусымының қазір нағыз қызған шағы. Яғни жуырда Олимп чемпионаты өтті, қазір құрлықтық додалар өтіп жатыр, және алда жылдың ең басты додасы Азия ойындары бар. Ал одан әрі Токиода өтетін 2020 жылғы Олимпиада. Сондықтан біз отандық жеңіл атлетика саласының әлеуеті жайында айтпақпыз, және әңгімемізді Қарағанды мектебінен бастаймыз. Жеңіл атлетиканы неге о баста жеңіл атлетика деп атап кеткенін мен мүлде түсінбей қойдым. Өйткені бұндағы спорт түрлерінің қай-қайсы да өте күрделі. Тіпті кішкентай ғана жетістікке жетудің өзі. Жылдар бойғы жаттығуда темірдей төзімді және бір қатар ауыр жарақатты бастан кешуді қажет етеді. Яғни бұнда жеңіл ештеңе де жоқ. Әңгімемізді жүгіруден бастайық. Өйткені бұл жеңіл атлетиканың негізі саналы. Басқа жағынан бізге біраз жақындығы да бар. Яғни 2000 жылдары шешегені әкелген олимпиадалық алтын әлі есте шығар. Ал қазір бұндай нәтижені тіркеу жерлестеріміз үшін нағыз қол жетпес арманға айналды. Бұл жерде отандық спортшылардың осалдығы емес, әлемдік бәсекенің мықтылығы негізгі фактор. Яғни әлем көшінен қалмау үшін күшті инфрақұрылым, заманауи жүгіру жолақтары, білікті дәрігерлер мен бапкерлердің жетіспеушілігін жоюымыз керек. Ал Қарағанды мамандары кеңес одағынан қалған мектепті қолдан келгенше сақтап, соның негізінде ұлттық құрамаға спортшылар дайындаумен айналысып келеді. Бұнда Ольга Шишигинаның ізін басалатын табиғи таланты және тым еңбекқор спортшылардың көптігін байқадық. Әсіресе ерлер арасында да, қыздар арасында да қысқа қашықтыққа кедергісі және кедергілер арқылы жүгіретін шеберлер бар. Ендігі мақсат оларға қолдау жасаудың жүйелі және тиімді көзін тауып, қалайда әлем мықтыларының арасына қосу дейді бапкер. Бұрын Африкадан шыққан қары нәсілді жел аяқтарды басып өзу мүлде мүмкін емес деп саналатын. Ал қазір бұл көзқарас түбегейлі өзгерді. Өйткені спортты ғылымы мен медицинасы мықты елдер және оны тәжірибеде дұрыс пайдалана алған елдер әлемдік рейтингтің көш басына шықты. Бұған қоса бапкерлердің біліктілігіне де көп нәрсе байланысты. Сондықтан бұл саланың дамуына құзырлы министрлік пен олимпиадалық комитет тарапынан көп нәрсе жасалу керек. Жасалмай жатыр деп тағы айта алмаймын. Біз бірте-бірте бірақ нық қадамдармен алға жылжып келеміз. Тоқырау жылдары мықты мектебімізді жоғалтып алдық. Енді оны қалпына келтіруге әрине белгілі бір уақыт қажет. Жүгірудің жағдайы түсінікті. Ал мына жігітке ерекше тоқталғым келеді. Өйткені Даниил Полянский еліміз бойынша сырықпен секіретін кәсіпқой үш спортшының бірі. Және оның екеуі Алматы қаласында екенін айта кету керек. Ал ол Қарағанды бойынша жалғыз өзі жеңіл атлетиканың аса күрделі саналатын түрімен айналысады. Жалпы Даниил Полянскийдің өмірлік ұстанымы таң қалдырды. Ешқашан жеңіл жолды таңдамайды. Тәуліктің бір бөлігін спорттық залда өткізсе, қалған бөлігін жер астындағы шахтада өткізуге мәжбүр. Және 5-6 сағаттық ұйқыдан кейін қайта спорттық залға оралады. Бірақ оған бола еш мойымайды.
Керісінше, келешекте олимпиада ойындарына қатысып, ел абыройын бір асқақтатып тастағысы келеді. Қалаберді Қазақстанда дәл осы спорт түрі бұқаралық деңгейде де, кәсіпқой деңгейде де жақсы дамығанын қалайды. Осыған қалай үлес қоссам деп ойлайды. Это очень сложная техническая дисциплина, она требует. Сырықпен секіру өте күрделі спорт түрлері қатарына жатады. Өйткені оны орындау үшін күш, ептілік, жылдамдық және гимнастикалық шеберлік қажет. Аталған қасиеттер бойымда барын осыдан 8 жыл бұрын байқап, содан бері кәсіпқой тұрғыда айналысып келемін. Әрине, әлемдік деңгейге шығу үшін тынымсыз жаттығу жасау жеткіліксіз. Бұған қоса заманауи секіру жабдықтары, жаттығудан кейін бойды қалыпқа келтіретін бассейн, дәрігер, массаж жасаушы сияқтылар болу керек. Олардың жетіспеушілігіне қарамастан қолда бар мүмкіндікті толығымен пайдаланып, дайындығымды үзбеуге тырысам. Қазір бұндай қиын спорт түрімен көпшілік айналысқысы келмейді. Жастардың есілдерді смартфон, компьютер, әйтеуір қалайды жеңіл жолмен жүруді қалайды. Ал мен жеңіл ештеңе болмайтынын дәлелдегім келеді. Барлық биіктер ауыр еңбектің арқасында ғана бағынады. Других своих целей, планов у меня нету. Я занимаюсь, мне нравится. Иә, бізде биікке секіруге қызығушылық тым төмен болса, ал ұзындыққа секіруге керісінше ағылушылар көп. Өткені бірер жыл бұрынғы Ольга Рыпакованың жеңісі бұл спорт түріне кәдімгідей дүмпу әкелді. Әсіресе дәл осы Қарағанды өңірінен енді екінші Рыпакова шығады деген үміт бар. Біз құрлықтық және әлемдік додаларда талай топ жарып жүрген Мария Овчинникова жайында айтып тұрмыз. Теміртаулық қыз қазірдің өзінде әлемдегі ең мықты деген спортшыларға бәсекелес бола алады. 20 жасқа дейінгілер арасында дүниежүзілік тізімнің топ басында тұр. Жеке рекорды 13 метр 94 сантиметр. Енді алдағы тамыз айында Азия ойындарында бағын сынап көрмек. Одан кейін 2020 жылға олимпиадаға қатысып жүлдеге ілігуді армандайды. Олимпийский там был чемпионат мира, чемпионат Азии, также где. Олимпиадаға дейін әлі талай әлем және Азия чемпионаттарына қатысып, өз мықтылығымды дәлелдей түсуім керек. Түптің түбінде Рыпакованың жетістігін қайталағым келеді. Кейбір адамдар тіпті соған ұқсайсың деп те жатады. Мен оған әрине қуаныштымын. Өткен жылы Ашхабадта жабық кешендегі Азия ойындары өтті. Сонда Ольга бірінші, ал мен екінші орын алған едім. Енді алдағы басқа бәсекелер де осы жетістікті қайталап, реті келсе асып түсуді көздеймін. Жалпы бұл спорт елімізде қарқынды дамып келеді. Жерлесіміздің жазғы ойындардағы жеңісінен кейін инфрақұрылым мәселесі реттеліп, құзырлы министрлік пен олимпиадалық комитет тарапынан жақсы көңіл бөліне бастады. Бұл бізде әбден қалыптасқан үрдіс қой. Белгілі бір спорт түріне оның бір өкілі олимпиадада топ жарып келгеннен кейін ғана көңіл бөліне бастайды. Отандық мамандар осыны керісінше қолдануды ұсынады. Яғни алдымен қажетті жағдай жасалса, топ жаратын спортшы дайындау оңайға түседі. Қалай болғанда да жеңіл атлетикаға немқұрайлы қарауға болмайды. Өйткені оның ішіне 47 түрлі жарыс кіреді. Сәйкесінше осы саласы мықты ел бір олимпиаданың өзінен ондаған медалі еншілей алады деген сөз. Бүгінгі 10 минутымызға сиғаны осы болды. Негізі мына жеңіл атлетикаға кіретін спорт түрлері жайында, әр қайсы жайында бөлік-бөлік ұзақ әңгімелеуге болады. Әсіресе біз үшін Ольга Шишигин алтын әкелген 100 метрге кедергілер арқылы жүгіру және Ольга Рыпакова топ жарған үш қарғып секіру аса маңызды. Олар жайында енді алдағы бағдарламада толығырақ айтамыз. Бүгінге осы. Сау болыңыз.